Сәлем, достар! Бүгін біз әлемнің ең үздік 10 ойыншысын айтатын боламыз. 2017 жылғы ойыншыларды. 10-шы орында Эден Азар, Бельгия ұлттық құрамасының ойыншысы. Өте керемет шабуылшы. 9-шы орында Поль Погба, Франция ұлттық құрамасының ойыншысы. 8-ші орында Алексис Санчес, Арсенал клубының өте керемет шабуылшысы. 7-ші орында Златан Ибрагимович, Швеция ұлттық құрамасының ойыншысы. 6-шы орында Пауло Дибала, Аргентина ұлттық құрамасының ойыншысы. 5-ші орында Антуан Гризман. 4-ші орында Гарет Бейл, Уэльс құрамасының ойыншысы. Өте керемет шабуылшы. 3-ші орында Джуниор Неймар, Бразилия ұлттық құрамасының өте керемет шабуылшысы. Қазір Париж Сен-Жерменде ойнайды. 2-ші орында Криштиану Роналду, Сантуш Авери, Мадридтік Реалдың ең үздік шабуылшысы. Ал 1-ші орында Лионель Месси, аргентиналық өте керемет ойыншы. Бұл ойыншыға FIFA кубок конференциясында сәттілік тілейміз. Неге.